Кездесуде Атырау облысы дін істер басқармасы жанындағы ақпараттық насихаттық топ мүшелері жаназа және жерлеу рәсімдері кезінде қарапайымдылықты сақтау, астатөк дастарханға жол бермеудің маңызы туралы насихат айтты. Ас беру мәдениеті құжатында құдайы ас берудің тарихи мәні, анықтамасы дін мен дәстүрдегі орны, өзектілігі жан жақты сараланып, егжей-тегжей түсіндірген. Алайда бұл қабылданған шешімдер әлі де болса, жергілікті халық тарапынан толық қолдау таппай жатыр. Садақаларды белгілі бір уақыттағына жиналып, асты өткізу керектігі айтылды. Мәселен, үштік жетілік қадені мәйтті жерлеген күні бірге беру. Ал 40 жылын белгілі бір уақытта бастап, 1-2 сағатта аяқтау. Шараға арнай елген топ өкілдері дәлелді деректер келтіре отырып, қоғамдағы теріс бағыттағы діни ағымдардың, ырысапшылдық әрекеттерінің зиянын, келешек ұрпақ тәрбиесіне қатысты келелі ой-пікірлерді ортаға салды. Біздің мақсатымыз халыққа жанашырлық таныту, дейді Иманғали мешітінің найып имамы Ержан Иманғалиев. Жалпы, мынау қаза болған жерде, қайтыс болған жерлерде осындай бір қайғыға түскен отбасыларда сабырлық білдіріп, ол үйге шаңырағынан көп ысырап шылдық шықпай, керісінше жаңағыдай азды көпті бір дәм тағамдарды ұсындық жаңа, солармен жалпы сол жаназасын басқа да бір қадейлерін өткізсе деген. Біз осы туралы үндеу жасап отырмыз халыққа. Ас беру мәдениетін насихаттау мақсатында өткен жиында күзетіне ауылдың үлкен кішісінің түгел жиналып баруы, қаделі күндерін қысқарту мәселелері, жаназа намазына қатысу, жерлеу рәсімінен кейін қаралы үйге бармаудың да жайы қозғалды. Лаура Кесметова, Қазбек Айтқалиев, жаңалық қызметі, Махамбет ауданынан.